Эфирде яңалықлар атналық программасы шығарылышы, студияда Айрат Мұхамедханов, хайырлы кеш, алдағы ярты сағатты. Түбән Кама Нефтехим юбилейі тантаналарына нәк бір ай уақыт қалып бары. Бірі шырашу өзі бір ғымыр. Біз бір-бірімізді бүтінімізді біледірей. Юбилей оңайынан компания ветеранларын құрметлей. Урамда сегіребез, операторныйда процесс олып барамыз енді. Түбән Кама Нефтехим гигантының тарихы нәк мінә шушыннан башланы. Татарларда шундай мәкаль бар бит. Корал эшле ир мактана. Әгәр синең коралың әйбәт булса, ир кеше дә яхшы эшли. Сагынып искә алынган хатирәләр. Модернизация белән бәйле барлык эшләр дә экологияны исәпкә алып башкарылган. Аварин ситуация булмасын өчен сборларына шунда җибәрәләр инде лишне давлениеларны факелга. Ну, безнең спасение факел. У 5 тапкыр барса да бәлки кабул булмаска мөмкин. Хожға әзірләнінің өз тәртіпләрі. Нефтехим жәмғиетінде бірінші продукция алынуға 50 йыл тулу ұңайынан планлаштырылған бәйрем шаралары 8 сентябрға белгіленген. Бұл күнде шәһәрнің барлық ял майданшықларында бәйрем шаралары ұйыштырыла. Түбән Камалыларына құтларға Россия эстрадасының танылған йылдызлары килер деп күтіле. Юбилей тантаналар белән генә түгел, ә Нефтехим жәмғиетінің шәһәр халқына әзірләгән үзенчәлекле бүләкләре белән дә хәтердә калыр. Оларның кайберләрен якын көннәрдә, бернишәсен 2018 елда күрербез. Август айында ук яңартылған Лимаев сквера ачылачак. Бу эшкә компания 60 миллион сум акча күчергән. Нефтехим арена алдында җәяүләр зонасы ясала, машина кую урыны киңәйтелә. Моннан тыш Сүбәләк трассасында да зур үзгәрешләр көтелә. Ә 47-нче микрорайонда 588 укучыга исәпләнгән мәктәп һәм 260 балага исәпләнгән балалар бакчасы төзү планлаштырыла. Дыбовый заводы жәмғиятның бірінші болып сафқа бастырылған подразделениесі. Нәқ 50 ел элек үзәк газ фракциялау жайланмасында бірінші продукция алына. Түбән Кама Нефтехим гигантының тарихы менә шушыннан башлана. Аның килеше жәмғиятның башқа производстволарының тотырықлығын гарантиялаушы фактор болып тұра. Шуңа да технолог жиһазлар тырышына контроль айрыша қадғый. Соңғы елларда искергәннәрен алыштыру буенча да шактый чаралар күрелгән. Алдағы язмада сөз 14-17 сақтағы үзәк фракциялау жайланмасы турында барыр. Нефтехимиклар аны кыскартып СГФУ деп кенә йөртә. Бу сыкта нефтехимның башка производствалары өчен углеводородлар фракциясе чималы җитештерелә. Мисал өчен бутадиен, синтетик каучук, изопентан, изопрем производстволарында кулланыла. Хәзерге вакытта без иң өлкән установкаларның берсе СГФУның беренче блогы янында торабыз. Биредә 7 колонна урнаштырылган, аның эчендә чимал температура һәм басым астында төрле продуктларга бүленә һәм башка производстволарга затыла. Цистерналарны бушаталар менә шунда безнең установкага, монда без бүлә без аны углеводородларны җибәрәбез икенче цехларга, алар эшкәртәләр. Җиһазларның киле эшләвен аппаратчылар һәм машинистлар күзәтә. Сүзең айыннан бу блокта идарә итү системасы берничә ел элек алыштырылган. Элек сигнал бик озак барадыр, менә, например, үтәбез. Бик озак сигнал, ну, бер минут, полтора минут. Если срочно кирәк, режимны подправить, тәрген, тәрген, да. Бик не булды. Ну, авыр булды инде. Зав. Трассын иногда надо ведь сразу решать. Там всякое бывает. Ну, а хадр это моментальный сигнал. Все. Режим идет. Но без меня оборудование меняется. Насослар поменяли, ребята, меня. Исегезгә төшерәбез, 1967 елның 31 июлендә СГФУда беренче продукция алына. Түбән Кама химкомбинаты куллануга тапшырыла. Шул вакыттан әлеге дата Нефтехимның туган көне булып санала. Резиде Әгләмова СГФУ установкасында 1991 елдан эшләй. Сөйләшү барышында ул елларны искә алды. Мине смена Б-га куйдылар, машинист. 3-нче разряд машинист булып эшкә алдылар мине. Ул вакытта Ибушев Валерий Иванович иде, 6-нче разряд аппаратчик. Ул мине эшләргә өйрәтте. Ну, шундый ук тәртипләр инде. Установкада да эшлибез. Рабочий урынны, эш урынын чисталыкта тотарга кирәк бит инде. Урамда сегребез, операторный да процесс алып барабыз инде. Шунда ук смена начальнигыннан соңгы үзгәрешләр турында сөйләвен сорадык. Бер ук установка бит инде, беренче блокта
әзірек нагрузка білен шлейбіз. Икінші блокта кубрек нагрузка. Олтыншы колоннада пропан-пропиленовый фракция бойынша реконструкция ясадылар. Қазір біз олтыншы колоннадан этиленға пропиленовый фракция беребіз. Тимир юл системалары біле келген шималыны зауытның Т-группысы складларына бұшаталар. Аннан ол тұрбалар бойынша мақсус компрессорлар аша береге қуыла. Хар колонының өз мақсаты бар. Анда 6 түрлі углеводородлар қошылған шималдан олға таба қолланына тұрған найыр балалар. Әйе, ДБУ-й зауыды шимал білен тәпмін етуші боларак, компания производствында барған жетіштіру процесінің мүхим буыны болып саналы. 2017-ші ел ДБУ-й зауыды үшінде юбилей елі болып тұруын. Хәм шулуңайдан зауыт коллективының әлігі датыны қызметті яңа оңышылар біле қаршы алуын белгілі өтесі келі. Айрат Мұхаметхан, Фарту Дөвлекаев, Нефтехим каналы. Компанияның қызмет коллективларында бірінші продукция алуға 50 ел толуыңайынан ветераннар біле ұшырашулар ұза. Изапрем мономерлар зауды правкомы хәм администрация саларына өзі шыфлық еткен 25-ші гимназияға жиды. Бұл зауыт сафқа басқанға 37 ел тула. Шуңа да ветераннар шақтой, 150-ге яқын. Олар білен хабаршыбы саралашып қайтты. Ғадетте үлкенлер белгіленген уақыттан алдарақ келе. Он ишақларда өткенлерін еске алалар. Шырашу гимназияның ақытлар залында башланды. Бірде үлкенлер алдында капеллы вокал ансамбль шығыш жасады. Ветераннар жыршыларға қосылып ешлік жырларын еске түшірді. Концерт сағаттан артыққа созылса да, біреу де жолықмады. Керісінше, артистлардың сахнадан шығарасы келмеді кебек оларының. Шул арада біз ветераннарның біріншісін коридорға шақырып, оралашырға үлгіреміз. Александр Турумов компанияда 40 ел ішлеген. Производствоны келіп жіберген күннен еш қына түшке кіреді ел. Заводның производство техник бөлігінен пенсияға шыққан Азалия Хайрулинаның да қызмет стажы зор. Ол елларын еске түсіріп бұлай дей. Әбілке қатлы шейдірек заводта башта, анан соң шәһәрдә эшлидерек. Чәчәк утыртадырык, қоаз идерек дом техниканы менә, например, аның подвалын полностью без қазылык. Ләкин төп хезмәт урыны беренче синтетик каучук заводында була. Анда инде 12 ел эшләгәннән соң име ИФ заводына чакырдылар инде. Директор чакырды, ПТУ-да эшләдем мин инде. Әнә шуңа да алар бүген дә оралашып яши. Үткәннәрдән бары тик яхты хатирәләрне генә искә төшерәләр. Ничек әйбәт ик, ничек татуй, ничек. Безнең завод кичкенә бит башта, име дәвай. Анда 500 кеше чамасы гына инде. Без бер-беребезне бөтенебез беләдер. Концерттан соң ветераннарны бәйрәм табынына чакырдылар. Нүрисә Габдуллина, Марина Чернышкова, Нефтехим каналы. Итилен окисы заводында оғымдағы елінің ғинвар июн айларында ұзған елінің шул чыры біле шағыштырғанда продукция жетіштіру көлемін арттыруға ерішкенлер. Айрым алғанда елінің бірінші 6 айы ұймақларынан көрінгенше итилен окисы 16 мін, гликуллер 20 мін тоннаға көбірек жетіштірілген. Бұл турда итилен окисы заводы директоры Вячеслав Краснов, Нефтехим жамғияты генерал директор Азат Бекмурзиннің шираттағы кеңешмесінде сөйледі. Бұл турда толырақ алдағы материал. Шунысында белгілі өтірей керек. Коллектив шығы нормалары кеметті бойынша да актив үші алып бары. Зауд директоры Вячеслав Краснов айты өнче 2017 елда бүйін әлішті алдан расланған программы негізінде 7 шараны тұрмышқа шыру қаралған. Шулар нәтижесінде 7 позиция бойынша нормаларының кеймеуі күтілі. Зауытта қызметіні сақлау һәм сәнәғәт қорқынышсызлығы мәсәлелеріне де зор ихтибар берілі. Мисал үшін, бұл производстволарда сәнәғәт қорқынышсызлығын тәпмін етуге түгелірек әйткенде, қорқынышсыздық дәрежесін өстіруге йөнелдірілген 32 шараны тұрмышқа ашыру планлаштырылған. Әйтерге керек, бұл йөнәлісте ғұмумән производстволарны камилләштіру бойынша бірде іш тоқталып тұрмай. 24-13 сықта идара ету системасы алыштырыла. Ескі система технолог процесін алып баруның бүгінгі тәләпләріне жауап бермей башлаған. Яңа система жинақта болашақ. Хәзірге вақытта подряд ұйышма білгіштері аппаратшыларыны яңа системада іштерге үйретті. Процесс тулайым автоматлаштырылған. Мұнда қорқынышсыздық һәм пас системасы да кіртілген. Шул есептен зауыт қарамағындағы азот кислород станциясында орнашқан компрессорларда яңа контроль өлшеу приборлары монтажлануын атап өтерге була. Олар ескілерінен айырмалы боларақ заман тәләпләріне жауап беруші электрон приборлар. Шунысында білге біту зарур. Береде модернизацияында бірнеше ел дауам ете, һәм 2018 елда ішлеріні толысынша тәмамлау планлаштырылған.
Сүзің айынан бұл станция акционерлік жамғиетінің көп подразделениелерін азот қам кислород білен тәпмен етіп тұра. Хаманың стабиліші тулайым компания көлемінде алып барылған жетіштіру ішендігіне оңа еғін тұясай. Этилен окисы заводында жетіштіріле тұрған катализаторның техник характеристикаларын яқшырту мақсатынан да зор іш башқарылы. Катализаторлар жетіштірінің хәр стадиясында барған технолог процесіні оптималь режимін табу түп бұрыш етіп белгіленген. Принята программа API, подписана, надо по ней отрабатывать, с учетом того, чтобы надо переходить на полностью на собственные катализаторы. Кеңешменнің екінші үлішіндә УЖДТ начальнигі Ойрат Ибрахимов шығыш жасады. Ол ғинвар июль айларында темір ел транспорты ердемінде экспортқа 394 000 тонны, ұзған елінің шулшыры біле шағыштырғанда 44 000 тонныға көбірек продукция затылу тұрында хисап тұтты. Шунысы иқтибарға лайық, қолданушыларға затылған тулайым продукцияның 66.9% экспорт үлішіне тұр келі. УЖДТ қызметкерлері шет ұйымдарға транспорт қызметі көрсету бойынша да оңышлы іш алып бара. Дұрыс, идара начальнигі белгілеп өткенше, коллективтің түп бұрышы компанияда жетіштірілген продукцияны өз уақытында қолданушыларға елітіп жеткіру. Этилен окисы заводының катализаторлар фабрикасындағы яңа установка түзілші дәуам ете. Иш барышы білен телевизор қараушыларына дайыми таныштырып барабыз. Алдағы язмабыз сұңғы өзгерішлер тұрында. Катализаторлар фабрикасында біз өз кішіге әйләндік дейерлік. Түзілші монтажшылар біздің ерақтан көрілбек сәлемлей. Олары айтуынша біз мұнда сұңғы тапқыр 26-ші майда болғанбыз. Ол уақытта бинаның стенасын монтажды башылағанлары еді. Бүгін ісі метал конструкция ішілері 70%-ға башқарылған. Бұл установканың бинасы көршісіндікінен біраз бейгірек, яқынша 40 метр болашақ. Өзі 6 қатлы, һәм оның һәрбірсінде жетештіру процесының бір шылбырындағы технология жиһаз орнаштырылады, цех начальнигі Евгений Терессин. Дұрыс, технология тұрында әлі түйлерге ерте. Оңға қадар бинаның стеналарын көтеріп бітіруге, оны тышларға керек. Проектқа біраз өзгерістер кірту ішіне біраз тұтқырлаған. Екіншіде монтаждау алымы да қатлаулырақ деп оңғата подряд ұйымасының участок мастері Денис Иванов. Монтаж барышының һәр этабы махсус ұйымлар тарапынан тексерілді. Мастер сөздерінше іріктеп жабыстыру жүйелерінің сипатын айрықша жіңілдікле тексерілер екен. Қазір бинаның темір корпусы жиыла. Бұл ішке бірінші кран жайылып етілген. Бірсі 100 тонналық. Оны орнаштыру үшін махсус майданда түзуге тура келген. Балкалар өздері артық ауыр түгіл. Әмінә темір колоннаның ауырлығы 2 тоннаға яқын. Сіз қызметкерлері түзілішті алып барған от һәм газ белән бәйле қорқыныш іштерін күзетіп тұра. Мен иртә белән келіп наряд ашамын огневойларға. Сварщиктарның монтажшыларының документтарын тексерем. Аппаратларының түзік болуын қарым, кабельлерінің ақытларын тексеребіз. Әм ішке рұқсат беремін түшкі ашшаларына кеткенде ВСО 3 лаборантлары келіп, анализдар алалар. Аларының рұқсатында машын шындан шырап кетебіз тағы. Қарбірсі үз нелерін жауаплы қарайлар. Менім әйткен нелерін кейсәтулеріні, қағидаларыны бұзмасқа Біраз ғына цехның тарихына тоқталайық. Катализаторлар фабрикасы Шома белән 3 ел элек ашылды. Әлеге проект Нефтехим җәмгыяте белгечләре һәм Казан федераль университеты галимнәре тарафыннан тормышка ашырыла. Аның мақсаты шиттен кайтарыла торган продукциялар күләмен кимету. Шул рәвешле изоприм мономерлар заводын мономерларны дигидерерлек катализаторы белән тулысынча тәэмин итеп тору. Бүген биредә җитештерелә торган катализаторлар нефтехимлек синтетик каучук һәм изоприм мономерлар заводларында изоприм каучугы җитештергәндә кулланыла. Түзіліш барышы білен олға табыда таныштырып барырбыз. Яңа установка түзіліп біткес, цехнан жетіштіру қуаты 5000-ге жетешек. Нұрсе Ғабдулина, Ләйсен Сәйітова, Нефтехим каналы. Алтыншы класта оқығанда Васил Камаловны Түбән Камыға экскурсияға алып келелер. Көплерінің келешегіне юл башы болып тұрған саяхат болып шыға ол. Бұл күнін аларны тысқа алып кірелер, ондан соң шәһәр белән таныштыралар. Ұшың Малайға шәхәр. Тағын 2 елдан ол Түбән Камыға келәхәм 44-ші хынәр училищесіне оқырға кіре. Ол вақиғалардан соң 48 ел уақыт ұзған. Вәзіл Камалов енді 3 ел лайықлы елда екен. 1972-ші елда училищені тәмәмлағаш 40 елден артық компанияда ішлей. Шуның 30 елға яқыны Әлигәмірлер заводына тұры келе. Шуңа да шырашуны заводта ұйыштыру тәқдимін тілеп қабыл етті. Алкилфенолар производствоның операторлар бөлмәсенә кергәнче, установкаларны карап, хатирәләрен яңартты. Без дә сиздек, юксына, сагына улышын, коллективын. Аннан эшкә уздык. Минем теләк туды. Яңа завод
та эшли башларга биринчи фундаментларынан биринчи колчуктан эшли башларга да билерге барсында иң аскы үлешеннән мин килгән чакта түзелейде монда әле фундаментларга бар иде. Менә беренче безнең производство тример пропиленлар производствосы, ул аның инде скилтлары бар иде, әзерәк зданиелары бар иде. Мин монда бу заводка күчеп килгән чакта бу производство түзелегенә башлаган иде. Оборудованиене алдык бергәләп. Вот. Бик яхшы килде аның оборудованиесе бар, әйберсе дә бар иде практически. Бик шумагына төзелде производство. Эшләп тә китте яхшы гына. Безнең белән сөйләшкән арада да контрольче приборларын карап, җитешсезлекләрне эзләде ул. Яңа идарә итү системасы мактады. Училищені тәмамлағанда аңа контроль, үлчеу приборлары һәм автоматика буенча 5-нче разрядлы сенсор таныклыгы бирәләр. Ә хезмәт юлын 21-нче сыкта башлый. Аннан соң 28-дән 01-нче сыкка күчә. 26 ел дәвамында шушы сык белән җитәкчелек итә. Бу коллектив завод производстволарының контроль, үлчеу приборларына хезмәт күрсәтә. Шуңа күрә идарә итү системасының төзеклеге производствога көйле эшләргә мөмкинлек бирә дип саный ул. Беренче чиратта кешеләрдән тора инде. Ну, приборлар тоже яңа приборлар кирәк. Менә татарларда шундый мәкаль бар бит. Корал эшле ир мактана. Әгәр синең коралың әйбәт булса, ир кеше дә яхшы эшли. Вот шулай дип әйтер идем мин бу вакытта. Шунысын да билгеләп үтик. Лаеклы ялга киткәненә инде 3 ел үткән. Шушы кыска гына вакыт эчендә коллективка яшьләр күп килгән. Шулай да Вәсил абыйны танып, хөрмәт белән каршы алдылар. Үзгәрешләр белән таныштырдылар. Хәл-әхвәлләрен белештеләр. Димәк, ул яхшы җитәкче булган. Аның сүзләре дә шуны раслый. Мин база төзе алдым сыхта. База. Безнең ремонтный база булды. Безнең бәләге генә, кичкенә генә ремонтный механический цех булды безнең цех эчендә тагын. Цех эчендә бер цех бәләкәй генә. Ну, участок дип әйтәгендә. Менә шул аркасында авыр елларда, 90-нчы елларда без үзебезнең көчле көчебез белән күп ремонт эшләрен эшли алдык. Быел компания үзенең 50 еллык юбилеен билгеләп үтә. Вәсил Камал җәмгыятьнең дәрәҗәсен тоеп, аның өчен горурлык хисләре кичерә. Хезмәт юлын Түбән Кама Нефтехимга багышлауына сөенә. Бик тиз узып китте, сизелмичә дә калды. Чөнки туктап торырга туры килмәде. Менә әйтәләр бит, менә застойные годы были, дибәйме. Ә безнең химкомбинатта андый еллар булмады кебек тоела. Чөнки без ел саен нәрсәдер төзедек, нәрсәдер эшкә җик, нидердер производстволарына. Бездә андый бер булмады кебек. Шуның өчен менә эштә үтте, вакыт эштә бик тиз үтә икән ул, узды да китте. Хәзердә хезмәттәш авазы газетасында язмалары еш басыла. Аларда ул хатирәләре белән уртаклаша. Татарча газета чыга башлаган елларда, әле ул беренче промзонада иде, ул вакытта Федор Михайлович Ермаков эшли башлады. Ничектер мин эштә булган чакта шылтыратты ул миңа. Мин шундый кеше, миңа инде дәште дә мөрәҗәгать итте, берәр миңа материал бирә алмассызмы дип инде. Мин уйладым, уйлап тордым да инде, ул кабат шалтыраткач тен материал язып бирдем. Ул аңа ошады. Ул аңа ошады да, шулай итеп миннән һәр вакыт шылтыратып, кайбер вакытта чакырып, үзенә материаллар ала башлады. Бу 93-нче еллар, 90-нчы елларның башы инде. Шул вакыттан бирле инде менә минем китте. Таныш баскычтан төшкәндә ул беренчесенең биегрәк икәнен күрсәтте. Гел абына идек монда дип искә алды. Урамга чыккач та бу сыкның язуын мин эшләгәндә урнаштырган идек. Чәчәкләр дә шундый ук дип әллә китәсе килмичә як-ягына карады ул. Аннары бер нәрсә дә үзгәрмәгән, китмәгән дә төсе дип авыр сулап куйды. Айрат Мөхәммәтханов, Ләйсән Сәйитова, Нефтехим каналы. Этилен заводында яңа пиролиз мишләре төзү эше дәвам итә. Проектның максаты газ хәлендәге шимал урынына бензин куллану. 21-дән 14-нче цех балансындагы әлеге мишләр заводның административ бинасы янында ук монтажланы. Эшчеләр тимер бетон баганаларны торгызганнар, инде металл конструкцияләрне монтажлый башлаганнар. Яңа мишләр этилен һәм пропилен чыгышын якынча 5% арттырачак. Алар эшләп торган производство җирлегендә төзелә. Бер үк вакытта технология чылбырга тоташтыру өчен эстакада монтажланы. Мишнең металл корпусы Чалдыдан кайтарыла, ә калган эшләре шитилнеке булачак.
Бейкілігі 36, тұрбасы білен бірге 42 метр тәшкел етті. Металл конструкциялар жер үстінен 2 метр бейкілікте монтажланы. Әтізіліш 2 үлішке бөліні. Біріншісі 24 метр бейкілікке қадар алып барылы. Оннан соң импорт үліші монтажлана башылай. Итилен заводы турында сөйлеуі бізіне дәуам етебіз. Подразделениенің 21-08 сақы шимал сақлау, аны производстволарға ұзату біле шығылені. Мұнан тұш алар қорамағында факел хұжалығы да бар. Олар производства нинде рөл башқара. Алдағы язмабыз шол хақты. Біздің цех, ты посредник, как бы, между основной цехлар білен и потребитель білен. Біз осуществляем прием продукции, анализируем, жібереміз потом по трубам потребителю. Бұл сықның 5-5 деп аталған объекті. Продукцияны производстволардан қабыл ету һәм алға таба жіберу үшләрі шушы бөлмәдегі жайланмалардан башқарылы. Мисал үшін пиробензолныңына алсақ та, аны тәулігіне 700-800 тонны қабыл етіп башқа сықларға заталар. Береде газ һәм сыйық хәлдегі шимал түрлі зорлықтағы сыйышлықларда сақланы. Резервуарлар біздің продуктты біз принимайды, бізді енді анализдар алабыз, жібереміз, экспортларға, қораптар қашайтабыз, неге, сестерналарға жібереміз. Бізде бензол, С9, перебензин, котельное топливо тоже экспортқа жіберілді. Арматурлар башта көбірек ручной ішлейді, қазір енді мұнда нашету, не кнопкадағына етеміз. Насослар да ебет қазір, прием откашкі көбірек, раньше урамда нетей тұрғаны еп. Фирдәвіз Калинина компанияда 40 елға яқын үшілі екенінді. Хызмет юлын тулысы білен Итилен заводына бағышлаған. Аннары ішке орнашқан елларын іске алды. Анда ебет, міне шынды химкомбинат ашылған, оқалатлар кейіп керісіз, шынды елергене деп, шайтып келдік дәвіз, шында ұқыдық, мұнда келдік. Баштан бі күрпқаны егенде, завод шынды қалуынылар нелер деп. Келдік 509 сыққа. Шында әзірек үшілігіштен біздің начален сыққа Айдар Бөрсейш келді де бізге аппаратшылар керек деп, әлі ол завод үшілемейді. Алып кетті бізіне афилиаторның фензелі білен екі бізді мұнда ап келді. И шында үшілі башладық. Мен башта факелда үшілігім. Факелда 5 жыл үшілігім. Анаранда бір зүңгіне скучны, шығасы келмей деп, мұнда қызарына көштім. Сияшысы келі, не шайттырып, шымны бек ярлатам. 37 жыл болды міне 16 июньде. Коллективі әйбет, начальник сықлары бек әйбет, біздің дружный. Гіл бір зұр сық көбік, бір семья көбік мұнда үшлейбіз, ешлейбіз. Факелда үшлегенде баштан құрқа тұрғаны едегенде өзімізгене бір зұңын үшледі менде менде бар ашқанда. Теге факелданық яна құрқа менде болған бісмилаларымны өкейім, жылаған шақларда болды. Құрқа менде әнансын, көе барасын, шүкәй келдің күшелге керек. Цех қарамағындағы сыйышлықлардан тыш 2 факел бар. Көп кіші оларының януын көріп, факеллар әйлені тирамихетке зиян сала деп елгіші. Бақсаң факелларыны нәқ міне экологияны сақлар үшін ұнаштырғаннар екен. Олар бигректе капитал ремонттар уақытында нашар газларыны яндыру үшін қолланылы. Авария ситуациялары болған шырақта нашар газлар да шында яндырылы. Шулай етіп, әйлені тираге тәсір кемітілі. Факеллар керек бізге, чтобы атмосфераға загазованы сұлмасын. Чтоб нелерін ешіні ғазларына яндырып, факелға нетіп шығарыр үшін шылай. Керек деп өліз бұзаны, керек. Аварин ситуация болмасын үшін, ұзбұрысларына шында жіберелерінде, лишні давленияларына факелға. Ну, біздің спасенен факел. Бұл шаралар барысы да производстволарының тирек мұхитке тәсерін кеміттіу үшін ішіләне. Нефтехим жәмгыяты білгіштері продукция сифаты бойынша клиентлардан алынған шикаятларын үйреніп, оның бойынша текшіру ұздыры, һәм тиешле нәтижелер ясай. Әгер сатып алушыдан келген шикаят расланай екен, оны бітіру бойынша планлы шаралар көрелі. Қолданушылар хәзір көбірек иғтибарны түру материалына, брикетнің түгел ауырлықта болуына, составында шет предмет шөп темір кесеклері болмауына бере екен. Бұл мақсаттан синтетик каучук зауыдының 15-32 сықында да технолог линейлерге өзгерішілер кірткенлер. Бүтін транспортерларын алмаштырдық, яңа транспортерлар, металдықтырлар, висалар, бүтін үсі үр яңа, қазір бүйк көпке өзгердік енді. Вапши, бүтін әйберлер яңа қайтты. Легенде ол металдықтырлар тақталардан ясалғаны, вапши өзгерішті қазір пластиклар бүтін үсі, редукторлары да яқшы, бүтін іштегі, брекетлерінің іштегілдері бүтін әйберлерін көрелер қазір.
металлдыктар сериз металлды бара бит инде бол. Анын ичинде нерселер бар, инде металл бир эне түшүп бар, бүтүрүсүн деп көрсөтө металлдыктарлар. Точно билмидирек бит барганда бит, этмидирек. Билмидирек бит. А кадыр весе точно бере. 30 кг экен, 30 кг бара. Бирок аттылык этилеп поднимают узи. Автоматически жибере. Иси андан бир эне пишаракла бар экен, анда шүптөр элеге экен, или металлдар элеге экен, сразу бирок аттылык этите. Сразу шы башлай. Электрометаллар түгел бүтүн нерсе ручное. Кадыр автоматик бүтүн нерсе автоматически бара. Яңа транспортерлар куйды. Галереяга да, цехка да бүтүнсү үрө яңа биздин. Буатна ахырында хожиларның беренче төркеме Ирак сәфәргә кузгала. Хож мусульман үтәргә тиешле биш багананың соңгысы. Бу фарыз гамәлне тормышка ашыруның үз шартлары бар. Шуңа да аны һәркем үтәй алмый. Хожга баруның тәртипләрен Нурисе Габдуллина белеште. Ислам дине биш баганага нигезләнгән. Шуның беренчесе Аллаһка иман китерү булса, бишенчесе хож гамәле. Хожга мусульман календары буенча Зөлхиҗҗә аенда баралар. Быел ул сентябрьгә туры килә. Хаҗ җиңел гамәлләрдән түгел, аңа әзерлек кирәк. Шуңа да мәчеттә укулар оештырыла. Мин үзем дәресләр алып барам, мисал өчен, нидә, монда мәчеттә мин аңнатам, алар аңнамыйлар. Хаҗ шундый нәрсә, аларга күп аңнатсаң да, ул аңнамый. Ким аңный, ким барып кайтты. Барып кайту, кайткан кешегә агына әйтәсең, ул аңный нәрсә турында сүз бара. Чөнки үзең күзен күрмәсә, кулак ишетмәсә, теге аны хәтта хавасы икенче төрле шулай бит инде хаҗда. Ният бер, аны тормышка ашыруның шартлары бар. Шуның беренчесе матди һәм рухи яктан әзерлек. Хаҗ фарыз булса да, аны матди мөмкинлеге һәм сәламәтле булган кеше генә үтәргә тиеш. Шулай да берничә тапкыр баручылар да бар. Бу дәрәҗә түгел, чөнки хаҗның кабул булуы кирәк. Әгәр дә син акча тота аласың икән, менә Аллаһның рәхмәте белән әйбит экономик итә аласың, мисал өчен әйтәм мин. Әлбәттә, ярый, хәтта ул бигрәк тә хуплана. Әмма ләкин кабул булу ике тапкыр түгел. Ул биш тапкыр барса да, бәлки кабул булмаска мөмкин. Кеше уйламасын, бар аның мөмкинчелек ул барып кайта. Беренчесе кабул булмаса, икенчесе кабула дип, юк. Бер тапкыр барып кайту кабул булырга мөмкин әйбит Аллаһның рәхмәте белән. Юл озын, катлаулы, нишектер булса да, кемдер әйтә, самолет белән бит инде ул җиңел, юк. Аның төрле-төрле сынаулар булырга мөмкин. Хаҗ юлы, хаҗ сафары ул җиңел булмый. Һәм аны җиңел булсын дип тә уйларга түгел. Аллаһ Таала ул сыный сине. Хәтта әйтәм бит, самолет очмыйча тора. Ярты көн мисал өчен, син мөмкин аэропортта озак итеп торырга. Шулай бит инде. Автобус куядыр, ватылырга мөмкин. Бүтүнес Аллаһ Субхана Таала үзе үзенең рәхмәте белән ул менә шул мусафирны, менә шул хаҗыны сыный үзенең сынаулары белән. Хатын-кызлар хаҗга ялгызлары гына барырга тиеш түгел. Сугут Гарабстанында моңа аеруча игътибар итәләр. Тур операторлар әлеге мәсьәләне хәл итүне үз өстенә ала. Динебездә хатын-кыз каядыр ялгыз калырга тиеш түгел. Хәтта сәфәргә чыга, йөздән артык чакырым мисал өчен әйбит, ул мәхрәм белән чыгарга тиеш. Кайбер тур операторлар, әлбәттә шул ук Коръәнгә таянып, дингә таянып, 45 яшьтән әгәр дә узса хатын-кызның әйбит, яше мәхрәмсез дә барга ярый дип. Алар үз өстенә алалар. Менә бу иминлек якын инде. Мәккәгә хаҗ кылырга җир шарының төрле почмакларыннан берничә миллион кеше килә. Һәркем үз иминлеге, шул исәптән сәламәтлеге турында кайгыртырга тиеш. Россиядән килүче хаҗилар өчен Сугут Гарабстаны менингитка һәм дифтериягә каршы вакцина ясалган булуыны таләп итә. Ул кагыйдә, шуңа күрә аңа бөтенесе тиеш үлей дип карый, шуңа күрә монда сораулар булырга тиеш түгел. Быел Түбән Кама шәһәре һәм районыннан 70-кә якын кеше хаҗ кылырга ниятләгән. Нүрсә Габдуллина, Ләйсән Сәйитова, Нүтихим каналы. Узган атна әнә шундый вакыйгаларга бай булды. Безнең тапшыруларны сез media.nk.ru сайтыннан да карый аласыз. Ә бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Көннәрегез тыныч, эшләрегез уңышлы үтсен. Бездән аерылмагыз, безнең белән бергә калыгыз.